Есімхан қайтыс болғаннан кейін қазақ сұлтандарының арасында алауыздық өршіп, елден береке қашты. Тақ мұрагері Жәңгір сұлтан қазақ елінің тұтастығын сақтау жолында бар күш жігерін салды. Батыр қоңтайшы Қойрат қалқа тайпаларының басын біріктіріп, басқыншылық саясатын күшейтті. Қазақ пен жоңғар арасындағы қақтығыстар даланы қанға бояды. Қолға түстің ба, Жәңгір сұлтан? Сұлтан, ұлы қоңтайшыға тізеңді бүгіп басыңды и? Менің осы тұрғанымның өзі оған үлкен құрмет. Есімханның ұлы Жәңгір сұлтан, қош келдің. Қош келдіңе жол болсын. Кесіп айту, жаныңды тесіп айту. Қазақтың ғана қолынан келеді. Батырлығыңды шайқас пен сына. Үйшіктің ішіне тығылып отырып, мақтан оқан басыңа жараспас. Сұлтан болсаң да, басыңды допша домалатайын ба? Кісенді тұрып кесілген бастан қоны болмас. Тағыңа лайық шайқасты ал, арманда кетпейін. Сені қолға түсіргенім дұрыс болды. Қанның басын қаналар, Қараханның тұсында Ойрат пен қазақ арамызды шақар байласын. Шақар байламаса зақар шайнасын деп анттасқан. Анттан аттағанды қалай түсінем. Антты берген мен емес. Сөз қусаң, сол антыңды берген адамдарыңнан сұрап ал. Сендерді жер жастандырып, жеңіс туын қадаған кезде ғана сені босатамын. Күйреген еліңе жіберіп.
боздатамын. Немесе? Артыңнан ерген қабырғалы қалың еліңді алдым алып келіп, тізе бүгіп, бодан боласың. Оған көнбесең, еліңді шауып, жеріңді тартып аламын. Екеумізде Көкжалдың ұрпағымыз. Күштеп ұстап қолға үйреткен Нұрланның ит болып құйрығын бұлғаңдатқанын қашан көрдің? Ойла. Ойлан. Ойланатын түгі жоқ. Айтарымды айттым. Алып кетіңдер. Сенсің ба, қоңтайшым? Қош көрдім, күнделен. Ендігі менің ойым, өзіңменен тізе қосып, дос болып, ұлы Жоңғар мемлекетінің айбынын асқақтату, бірлігін нығайту. Мұнау менің ұлым Отхон. Өзіңе деген сыйы бар. Уақыт қалай тез. Жас қырғыда ер жетіпті. Налмас қылышты. Арнайы сіз үшін. Дамаск ұсталарына соқтырттым. Қабыл алыңыз. Отхон олым. Ниетіңе рахмет. Қадірлі қонағым болыңдар. Талай. Қанжығаң майланып, қазақтардан олжалы келуіңмен? Олжа болғанда қандай? Жон терісі дүрейген. Бөрісін қолға түсірдік. Бөрісін. Өзің де осал емессің. Жан жағыңа көбік шашып, дұшпандарыңды қаһарыңмен қаймықтыратын. Қара бура өзің. Енді мына қазақта қанда бас көтерер сұлтан да жоқ. Ханыға қайыратын қойшысы жоқ. Өріп жүрген қазақтарды топырлатып құраса алмаймыз ба? Қазақта қан болмаса да ханға лайықты батырлар көп. Қоңтай шаман болса, мен дегеннің басын кесерміз. Асқақтамай ақылмен шешелік. Хан ием. Жәңгірді қайтеміз.
Қазақ ордасының игі жақсылары алдыма келіп, аяғыма шығылып, айыптарын төлемейінше кепілде болады. Хан ием, аспан асты патшалығынан елшілер келіп тұр. Қаһарынан бар дұшпаны діріл деген Цин императорының әлтипатты сәлемін қабылдау мәртебелі міндетім деп санаймын. Қоңтайшы мырза, Цин императорына бодан болуға берген антыңыз бар. Ант бергеніміз рас. Оған тәңір куә. Ұлы император қауіпсіздіктеріңе өмірлік кепілдік берді. Императорға айта бар. Барлық Жоңғарияға қатысты ұлттар мен ұлыстарға сауын айт. Құрылтай өткіземін. Жер қайысқан жасақпен қазақтардың көзін құртып, одан қылуға жорыққа шығамын. Ұлы императорға әр айтқан сөзіңізді өзгертпей жеткізу міндетім. Жоңғар қоңтайшысына амандық тіледім. Дәлен. Есім хан төс қағыстырған досың еді. Өкіл балаң Жәңгір Сұлтанды қапыда қолға түсіріп алып келгенім үшін айып көрме. Маған Жәңгір баламның тағдыры емес, халқымның тыныштығы қымбат. Көк Тәңірі ұзақ ғұмыр берсін. Батысқа қарай жылжуымыз керек. Қазақтармен соғыспасақ, Жоңғария мемлекетінің құрғаны. Басқа жол жоқ. Мүмкін қазаққа құшағымызды ұсынып, бірігуге шақырармыз. Мына даланы жайлаған көшпелі екі елдің бірі құрымай, тыныштық болмас. Әл аяғынан тік тұрып кете қоймаған мемлекетіңді нығайтпай, тағы да жорыққа шақырғаныңды халқым құптар ма екен? Қандай жағдай болса да, біз қанымыз бір бауырмыз. Жерде байлықта жетеді. Қазақтардың жарты жерін сенің иелігіңе берейін.
Өде осы болсын. Өкіл балам мен кездесуге рұқсатыңды бер. Ал төрлет, үй осы. Султан болған соң екі аяғыңды кісендеп, қолыңды бос қойдық. Күндіз тұрағың зындан. Түнде киіз үй болады. Солай, сұлтан. Батырлар, билерден пәтуа болмады. Жәңгірді өзіміз босатуымыз керек. Дұрыс. Қазақ бауырларым, Жоңғар ордасының іргесі берік. Менің құдаларымның айтуы бойынша әр қадам сайын қарауыл қойылған. Босату оңай болмас. Қол жинақтап келіп шаппаймыз ба? Жоқ, қомпай. Сезіктенсе, сұлтанды жазым етер. Арта соғыс құрындарар. Әліптің артын баққан абзал болар. Уа, сардарлар. Қазіргі сәтте ұйтқысы кеткен қазақты біріктіретін. Ол Жәңгір. Ағынтай. Ордан шолып қайтайық. Дұрыс айтасыз. Ханим, шай ішетін уақытыңыз бұл. Сені өз тайпаңның қолбасшысы ретінде алдағы шайқастарда алып жүрмекпін. Мен үшін үлкен құрмет, ханием. Қасыңдағы адамдарға сенім білдірмегенің абзал.
Ұлым, құзғынның жемдігі қып талатып қойғанымды кеш. Қамықпаңыз, бұл да бір сынақ қой. Айя. Өтер. Батордың түпкілікті ойын түсіну қиын. Қырағы болуымыз керек, балам. Жау қолында қалған елімді түгендеп жүрген жанның бірімін. Арманым, қыршын кеткен боздақтардың зарын естімейтін еркін ел болу. Ата жау боп кеткенімізді мен де қаламаймын. Жаушымысың, жансызбысың? Сұлтанды қанша адам күзетеді? Сұлтанды? Иә. Yeah. Оншақтысы бар. Тезірек кеткенің дұрыс болар. Ханаға, Жәңгір Сұлтанның көзін тездетіп жойуымыз керек. Сонан соның шабылған басын қазақтарға жіберсек, оларда қорқыныш ұялайды. Ал үрейленген халықты жаулап алу опын аяға. Қақпанға түскен Сұлтанды өлтіру далалық дәстүрімізге қайшы болады. Байқаңыз аға. Аяймын деп жүріп сан соғып қалмаңыз. Жаудаяған жаралы болады. Ішпеңіз аға. Бұл шайға ойына у қосып жүр. Сенбейсіз бе? Міне аға, ханаға қастандық үшін жазалауыңызды сұраймын. Өрмекшіден бүйік айналды де. Ол маған мұрагер тауып береді. Бірақ аға. Қасыңыздан алыстатқаныңыз жөн болар. Маған сіздің амандығыңыз керек, аға. Көрерміз.
Келдіңіздер ме? Не білдің? Жүз қадам сайын қарауыл қойылған. Маңайлап бару мүмкін болмай тұр. Тек күнделен тайшы қолда көрсетіп тұрған сияқты. Есім ханның ескі досы ғой. Оң көзімен қарар. Бердалы, атты арттайында. Хан ием, ана күнделен өзіңізге қарсы шығып талай сарбаздарыңызды өлтірді. Біз ұмытты деп ойлап жүр ғой. Оны жазалаудың реті келер. Біз тайфа болып жолыстық. Қазір мемлекетпіз. Оны да ұмытпағаның жөн. Заян. Я ханием. Талай туралы не ойлайсың? Ол өзі ойлағанын іске асыру үшін жақындарынды өлтіруден тайынбайды, ханием. Оның басты арманы қазақ даласын талқандап хандық құру. Қазақтың сардарлары таудың осында тығылып жатыр. Қоңтайшының күзеті мықты. Ешкімді маңайлататын емес. Батырдың ойы бесінеден белгілі. Қазаққа қан сайлатпау. Султанның басы кете ме деп қауіптенем. Қоңтайшы қолбасшы қылып, өзімен жорыққа ертіп шығатын болды. Бұл дегеніңіз біздің тайпаға деген үлкен құрмет. Әке, алыңыз айбатты әскерін бастап, бабамыздың тоғыз құйрықты сүлде жалауын желбіретіп келе жатқанының өзі кеудегі мақтаныш ұялатады ғой. Олым, сен қазір Батордың иелігіндегі жерді басып жүрсің. Жөнсіз сөйлеген сөзің үшін басыңның кетуі ғажап емес. Сақ болғайсың. Соңғы кезде жоқтан өзгеге күдіктенетін болыпсыз.
Ханием! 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 Орда жанынан өлген сарбаздың денесі табылды, Ханием! Осы төңіректі қазақтар торуылдап жүрген сияқты, Ханием! Ханием! Таутасты сай-саланы түгел қарап, алдым алып келіңдер! Ханием, мұрагерің болады.